алтыншы сабақ маған ақшаны көрсетіңіз ақшаны немен өлшейтінін түсіну байлығымызды басқарсақ онда дәулетті әрі еркін боламыз байлық бізді басқарар болса онда шын мәнде кедейміз эдмунд берг маған ақшаны көрсетіңіз дәл осы сөз сізді қазір қызықтыруы мүмкін бұл дұрыс та ақша туралы көп нәрсе айтпай миллионер болу туралы кітаптың сегіз тарауын жаздық оның жақсы себебі бар ақша техникалық тұрғыда миллионер болу мақсатына жетуіңіздегі абсолют өлшем тек өлшем ғана бұл көрсеткіш ақша есеп жүргізу тәсілі алайда көбіне есеп қана ойынның қалай жүзеге асқанын көрсетеді оның орнына бірдеңе өлшеу үшін алынатын анағұрлым маңызды дүниелерді есепті тақтада көрсететін заттарды талқыладық Онда байлық жинау үшін маңызды сабақтар берілген байлық жинауды көбірек таңдаңыз күн сайын әрекет етуге шабыттандыратын өміріңіздің көрінісін анықтаңыз күш жігеріңізді басқару үшін ұшу жоспарын құрыңыз ебін табу арқылы уақытыңыз бен қуатыңызды еселеуді үйреніңіз қай уақытта батылдықтантып, қай уақытта бас керек екенін білу қабілетін ұштаңыз осы салардың бәріне икемделе алмаған миллионерлер кемдеген. Әр әрқайсысы аса маңызды байлыққа жету жолында әрқайсысының өз рөлі бар алайда өздері айтқандай ақшасы жоқ миллионер де болмайды осыны ескере отырып сіз және ақшаңыз туралы әңгімелесудің сәті туды бұл тарауда әрбір ұмтылушы миллионер түсінуге және қабылдауға тиіс ақшаға қатысты бес тұжырымды қарастырамыз бірінші қағида байлық жеке қаражаттан басталады миллионерлерді өмір сүру салты жоғары бизнесі үлкен акция портфольдері не биікке самғаған с санаттағы жоғары лауазымға жеткен адамдар деп ойлау оңай бұл рас алайда бәрі қарапайым нәрселерден және үйдің жаннан басталады ол бәріміздің бақылауымыздағы дүниеден жеке қаражатымыздан басталады түптеп келгенде бұл ерсі көрінуі мүмкін ол диван бөстегінің астынан не өзіңіз ұмытып кеткен жинақ шотынан миллион доллар тауып алуға ұқсамайды алайда жеке қаражатыңыз бүгініңіз сияқты аса маңызды өйткені ол ақшаға қатысты әдетіңіз бен көзқарасыңызды білдіреді мысалы миллион доллар кез келген нәрсені оңайлатады деп ойлау жеңіл алайда олай емес қайда барсаңыз да өзіңізді өзгерте алмайсыз қазір тапқан ақшаңыздың 110 пайызын жұмсасаңыз онда бірнеше миллионды да 110 пайызға жұмсайтын боласыз сеніңіз бұл сіз ойлағаннан да оңай қысқасы қолыңыздағыны басқара алмасаңыз ешқашан көп ақша таппайсыз ұстай да алмайсыз қазіргі табысыңызды аз жұмсап өмір сүру бол, мүмкін болатындай етіп өмір салтыңыздағы қажетіңізге өзгеріс енгізу керек ал артылған қаржыны не істейсіз оны бөлек алып қойыңыз артық ақша таңдауға мүмкіндік береді инвестиция сала аласыз бизнес пен жұмысқа қатысты жақсырақ таңдау жасайсыз серге ойлап әрекет етесіз жеке өміріңізде тапшылық көрер болсаңыз өзгеріс енгізу қиын ал өзіңіз білетіндей өзгеріс сөзсіз керек бұл ата анаңыз айтқан келешек үшін жина деген ақылға ұқсамайды бұл қазір қолыңызда барды тиімді басқаруды үйрену туралы сондықтан бастапқыда жаман әдеттерден арылыңыз сонда ғана өзгелердің бәрі емес тек миллионерлерге тән шешім қабылдайтын кеңістік болады сізге дәл қазір банкте бар барлық қаражаттың 10%-ын алып оларды бірнеше жинақ шотына бөліп салудан бастауды ұсынамын автомат түрде солай етіңіз және бөлек ұстаңыз бұл қаражат неғұрлым көп болса мүмкіндік соғұрлым көп болады есіңізде болсын аса дәулетті адамдар кірісінің үлесін өзі сенетін мақсатына жұмсайды алайда бұл тәжірибені қолдану үшін дәулетті болуды күтудің қажеті жоқ тони робинс былай дейді 10 доллардан бір доллар бермесеңіз он миллион доллардан бір миллион доллар да бермейсіз жалдау ақысын есептеместен 10 пайызды бөліп ала алмасаңыз 5 пайыздан бастаңыз немесе екі не тіпті бір пайыздан мұнда сома маңыз емес керісінше қаржылық келешегіңізді өзгертіп ендігі өміріңізге қызмет ететін әдет қалыптастырып ойыңызды дамытыңыз түп санаңызды мол табыс әкелетіндей етіп үйретуді бастауыңыз керек жеткіліктіден анағұрлым көп екеніне және жолыңызда үнемі мол болатынына сенуіңіз керек қолыңыздағыны басқара алмасаңыз одан да көп ақшаны тиімді басқару қолыңыздан келмейді екінші қағида ақшаның жылдамдығы бар жетінші тарауды еске түсірсек супер бола отырып миллионерлер математикасы мен әлемнің өзге бөлігінің математикасының арасындағы түбегейлі айырмашылықты қарастырдық әлемнің басым бөлігі қосымша тұрғысынан жұмыс істесе дәулеттілер еселеуді жақсы көреді ол тарауда басымдықтар арқылы уақытты қолдану мен өзгелердің күшін қолдану арқылы еселеуді қарастырдық алайда ақшаны да еселеп көбейту керек ақшаның жылдамдығы бар деп ойлағанды ұнатамын ақшаңыз жинақ есеп есепшоттарында жатқанда оның жылдамдығы төмен өсуіне жылдар керек бұл баяу ақша бизнеске жылжымайтын мүлікке инвестицияласаңыз не қомақты қайтарым үшін жұмыс істейтін ақшаны салудың басқа жолдарын тапсаңыз ақшаңыздың жылдамдығы арта бастайды оның жылдамдығын артып нәтижесінде байлығыңыз да ұлғаяды ақша жұмыс істеу керек миллионер болғыңыз келсе ақшаңызды қолдануды үйрену керек ақшаңыздың жылдамдығы жоғары болған сайын тезірек миллионер боласыз үшінші қағида тәуекелді түсіну негізінде ақшаңыздың жылдамдығы артқан сайын тәуекел де ұлғая береді ақшаға көлік сияқты қараңыз айталық жылдамдық азда әр адам жүретін шекті жылдамдықта салыстырмалы түрде басқару және бәрін бақылау оңай апатқа ұшырау қаупі төмен жылдамдығыңызды арттырғанда тәуекел де артады тиісті шектен екі есе жоғары екпінмен күрт бұрыла бастасаңыз тәуекеліңіз бірден ұлғаяды баратын жеріңізге тезірек жетесіз алайда бұл жолда көбірек тәуекелге бел буасыз ақшаға қатысты да солай жылдам жылжыған сайын тәуекел де жоғарылайды ол жоғарылаған сайын тезірек байисыз алайда жол бойында апатқа ұшырау қаупі де зор болады шынында жинақ шотындағы ақшаңызға ешбір қауіп жоқ алайда пайыздық өсім өте төмен болғандықтан ақшаңыздың жылдамдығы теріс яғни оның өсімі экономикадан баяу бұл қауіпсіз және өтімді қолма қол ақшаның құны Табысты венчурлык капиталистің істе сәтсіздікке ұшырау қаупі жоғары алайда олар табысқа кенелгенде ақшасын жүз немесе одан да көп есе көбейте алады тәуекел жоғары алайда аса көп қайтарым алу мүмкіндігі де зор тәуекел көлемі қаншалықты боларына қатысты нақты жауап жоқ тәуекел төлемі әр қайсымыз үшін айрықша тәуекел мен қайтарымның арасындағы байланыс туралы не білуіміз керек байлық жинаудың жедел және тәуекелсіз жолы жоқ айтарлықтай байлық жинау тәуекелге бару мен оны түсінуді талап етеді төртінші қағида бірнеше кіріс көзі екі нәрсені бас басқара отырып ақшаның жылдамдығын арттыруды яғни екеуін бірдей орындаудың жолы бірнеше табыс көзін табу тіпті бір ғана бизнестен табысты болып отырған миллионердің өзі осы бизнес аясында үнемі диверсификация жасап отыратындықтан оларда бірнеше табыс көзі болады автосалон көлік сатады оған қоса жөндеу жұмысы мен қызмет көрсетуді де корпоратив жалдау бағдарламасын және қаржыландыруды ұсынады автосалон көлік сатады оған қоса жөндеу жұмысы мен қызмет көрсетуді де корпоратив жалдау бағдарламасын және қаржыландыруды ұсынады түскі және кешкі ас үшін мейрамхана ашылуы мүмкін алайда ең танымал тағамдардың мұздатылған түрінде сатады осы арқылы олар әр клиентпен сауда көлемін арттыруға тырысады сондай ақ бұл тәуекелді қысқарту мен пайда табу үшін жаңа нарықты тексерудің жолы бірнеше табыс көзі дәулетіңізді арттырады алайда қорыңызды бірнеше себепке бөлу арқылы тәуекеліңізді қысқартады 25 жасқа келгенде хал дәлізіндегі табысты сатушы мансабын тастап толықтай кәсіпкер болу арманын асыру үшін стратегиясын жоспарлай бастайды сатушы қызметінде жүріп ол алғашқы бизнесін бастады бұл оның алғашқы қосымша кіріс көзі жеке сауда өкілдері мен топтарына сату бойынша коучинг ұсына бастады жыл өте келе мына сипатталған қадамдық формуланы қолдана отырып хелл тоғыз қосымша елеулі табыс көзін тапты олардың арасында жеке коучинг пен топтық коучинг бағдарламасы кітап жазу көпшілік алдында сөз сөйлеу ақылы шабыт берушілерге ақпал ету подкаст шетелдерде жариялану франшиза және таң шапағаты кітап сериясын шығару серіктестік кіріс және 300 адамға арнап іс өткізу болды қосымша кіріс көзіңіз актив пассив немесе екеуінің қосындысы болуы мүмкін кейбіреулер жақсы көретін жұмысты істегеніңіз үшін ақша төлейді актив өзгелері ештеңе істемей ақ табыс әкелуі мүмкін пассив нарық құлдырағанда ірі шығынға ұшыраудан сақтану үшін және өзге нарықтың көтерілуінен қаржылай пайда табу үшін табыс көзін түрлі нарықта әртараптандырсаңыз болады хелдің кіріс еселеу мақсатындағы әрекеті істеуге болатынсыз тәсілдердің бірі яғни жылжымайтын мүлік сатып ала аласыз қор қолданып дәстүрлі бизнес ашу тағы да бұдан кейінгі қадамдар кіріс легін арттыра бастау үшін сізге ыңғайлы қарапайым процесті береді бұл әр тараптандыруға басымдық беруде маңызды ай сайын қосымша табыс әкелер кіріс көзін қалыптастыруды бастау мақсатында күніне бір сағат аптасына бір күн немесе әр сенбі сайын бірнеше сағат уақыт бөлсеңіз болады бұл қаржылық қауіпсіздігіңізді қамтамасыз етеді түптеп келгенде келешек қаржылай тәуелсіздік мүмкіндігінше тез келеді мұндай жағдайыңызға қарай бейімдеп өзгертуге немесе қолдануға болатын хел бірнеше рет қолданған бірнеше қадам бар а бірегей артықшылықтарды анықтау жер бетіндегі әр адамға бірегей тарту қабілет тәжірибе және өзгелерге құндылық қосу үшін ұсынып сол үшін жоғары деңгейде сыйақы ала алатын құндылық берілген бойыңызда бар білім тәжірибе қабілет танықтаңыз не өзгелер құндылық тауып сол үшін қуана ақы төлейтін дүние ойлап табыңыз есіңізде болсын жалпы білім деп санағаныңызбен өзгелер үшін олай емес нарықта құндылығыңызды саралаудың бірнеше жолы мынадай болмысыңыз бен дара ерекшелігіңіз жер бетіндегі өзге әр адамның құндылығыңызды үнемі саралап отыратын болады жұрт сіз сияқты тіпті сізбен бірдей баға ұсынған адамдарға қарағанда жеке сізбен жақсырақ байланыс орнатады білім салыстырмалы түрде жедел арттыруға болатын жалғыз нәрсе тони робинс ақша шебер ойыншы кітабында былай деген адамдардың табысты болуының бір себебі оларда өзгелерде жоқ білім бар заңгерге не дәрігерге өзіңізде жоқ білім үшін ақы төлейсіз белгілі бір салада біліміңізді арттыру өзгелердің сізге төлейтін ақысын ұлғайтудың тиімді жолы не оларға өз білгеніңізді үйретесіз немесе өзгелерге көмектесу үшін біліміңізді қолданасыз жинақтау құндылығын саралай білу Хел, таң шапағатын жазғанда ерте тұру өзі ойлап тапқан нәрсе емес екеніне қатысты сенімсіздігін жеңуге мәжбүр болды жалпы бұл кітап үшін нарық деп таңалды алайда жүз мыңдаған оқырман пікірінше ақпараттың жинақталуы кітапты әсерлі еткен ол жеңіл әрі адамдарға күнді бастау әдісін өзгерте отырып өмірінің кез келген саласын едәуір жақсартуға мүмкіндік беретін қадамдық процесті көрсетеді б Мақсатта аудиторияны анықтау қай салада білікті екеніңізді анықтаңыз рекорд жасаған сауда өкілі ретінде хел, сауда өкілдеріне қызмет көрсетуге білігі жететін білген соң алғашқы коучинг бағдарламасын бастады енді ол таң шапағаты кітап сериясы мен ең үздік жылдық жоспар тікелей эфирдегі шарасы арқылы әлем бойынша анағұрлым көп аудиторияға қызмет етеді әрі кітаптары мен мәліметтері арқылы жеті санды кірсілегін жасағысы келетін енді бастаушылар мен қалыптасқан авторларға дәріс берді өзгелерге қосатын құндылыққа не адамдардың шешіміне көмектесетін мәселелерге сүйене отырып өзіңіз қосар құндылыққа не табар шешіміңізге не сіз жетуге көмектесетін нәтижеге кім құн төлейді с өзін өзі қамтитын қауымдастық құру өзін өзі жасаған мультимиллионер дэн кеннеди кәсіпкер ретіндегі қолыңызда бар ең маңызды активтің бірі неге электрондық пошта тізімі екенін түсіндіргенде хелдің қаржылық өмірінде бетбұрыс болды ол уақытта хелдің электрондық пошта тізімінде отбасы мен достарынан өзге ешкім болмады оның әлеуетін түсінген соң оған басымдық берді деннің кеңесін тыңдап электрондық пошта тізімін 100 мың адал жазылушыға ұлғайтқан соң он жылдан кейін әлемдегі ең белсенді онлайн қауымдастық мен дамыту арқылы тағы бір қадам алға құрамында жетпіс елден жүз мың мүшесі бар және ол күн сайын өсіп отыратын фейсбуктегі таң шапағат қауымдастығы тақырыптық зерттеуге айналды д шешім табу қауымдастық мүшелері сізге өздеріне керек нәрсені айтқан соң жұмыс істеу мен шешім табуға таптырмас мүмкіндік туады бұл физикалық немесе дижитал өнім кітап аудио видео не жазбаша тренинг бағдарламасы немесе жасақтама немесе қызмет итке күтім бала бағу коучуң, кеңес беру сөйлесу немесе үйрету болуы мүмкін е іске қосуды жоспарлау apple өнімдерін қалай дайындайтынын ойланыңызшы? компания өнімдерін сөреге немесе сайтқа жай қоя салмайды жоқ компанияның оны оқиға етіп көрсетеді apple бірнеше ай бұрын алдын ала жариялап күттіретіні сонша адамдар ең бірінші болып алу үшін бірнеше апта бойы дүкеннің алдында күзетеді осыны істеңіз оның жолын білу үшін джефф уокердің осы тақырыптағы бастау кітабын оқыңыз тәлімгер табу тәжірибеңізге қарай бірінші қадамыңызды осыны орындағыңыз келуі мүмкін өзіңіз білетіндей білім қисығын минималдау мен қалаған нәтижеге жету жолында жылдамдығыңызды арттырудың тиімді әдісі осындай нәтижеге жеткен адамды тауып соның стратегиясын модельдеу керек бәрін өзіңіз түсінуге тырысудың орнына қалаған нәтижеңізге жеткен адамды табыңыз ол мұны қалай іске асырғанын анықтап әрекетін модельдеп қажетіңізге қарай оны өзгертіңіз тәлімгермен бетпе -бет, бет немесе онлайн кездесуге талпынсаңыз болады шабыт берушіге қосыла аласыз не коуч ретінде осы сияқты кітап оқудың өзі тәлімгердің көрегендігін түсіну бірнеше кірісілегі тәуекеліңізді азайта отырып тәулетіңізді арттырады жылжымайтын мүлік арқылы байлық жинау Хайл байлығының көп бөлігін таң шапағаты бренді және онымен байланысты өнім және қызмет түрлерінен тапса мен дәулетімнің басым бөлігін жылжымайтын мүлік арқылы таптым құндылық табудың ақша табудың дәулет жинаудың шексіз жолы бар алайда жылжымайтын мүлікті айрықша атап өткен жөн бұл бизнесімнің негізгі қозғаушысы алайда жылжымайтын мүліктің ең жақсы жері ол кез келген адамның дәулет жинау талпынысында қозғаушы бола алады себебі бар бірінші әлде қашан дәлелденген олар байлық жинаудың өзге тәсілінен гөрі жылжымайтын мүлік арқылы миллиондарды көбірек тапты бұл дәулет жинаудың тиімді жолы ретінде қайта қайта дәлелденді кейбір бизнестен айырмашылығы ол нақты құны бар нақты актив екінші бизнес бастауға аз қаражат кетеді жылжымайтын мүлік не иелігінде биік тұрғын үйлер бар магнаттар идеясына алданбаңыз жылжымайтын мүліктің асы тартымды ерекшеліктерінің бірі қалай ойласаңыз да ол жолда бизнес бастау үшін дәулетті болудың қажеті жоқ кей бизнесті бастау үшін миллиондар керек ал жылжымайтын мүлікте қолыңызда не бар сонымен бастай аласыз үшінші қысқа және ұзақ мерзімді қайтарымдар жылжымайтын мүлікте маған ұнайтыны жалдау ақысы ретінде қысқа мерзімді қайтарым беретіні және ұзақ мерзімде нарық өсіп жылжымайтын мүліктің бағасы да өскенде оның құнынан пайда көресіз төртінші пассив кіріс бизнес жүргізгенде кәсіпкер ретінде толығымен берілуге тырысу керек ал сияқы табыс табудың белсенді түрі бірақ жылжымайтын мүлік өте пассив болуы мүмкін өзге шаруамен жүргеніңізде басқа адамның сіз үшін ипотека төлеуі қандай рахат сыйлайтынын сөзбен жеткізе алмаймын бесінші кез келген жаста кез келген білікпен жылжымайтын мүлік ұлы эквалайзер жассыз ба кәрісіз бе кәсіпкерсіз бе толық күн жұмыс істейтін қызметкерсіз бе маңызды емес мүмкін әлі университетте оқитын шығарсыз курстарыңызға шалға бөлме бере аласыз зейнеттесіз бе керемет жылжымайтын мүлікіңізді басқарып мол пайдаға кенелесіз жұрт жылжымайтын мүлікті байлыққа жетер жол ретінде таңдаудың себебі осы қол жеткізу оңай жұмыс істейді және арнайы қабілет қажет емес шабыттану керек болса менің байлық күтіп тұрмайды не роберт киосакидің бай әкенің ақша легі квадрат кітабын оқыңыз жылжымайтын мүліктен қорықпаңыз шағыннан бастаңыз уақыт өте келе өзіңіз жинаған портфельге таңғалатын боласыз ақша нақты өлшейтін нәрсе миллионерге айналудағы ақшаның рөлі парадокс ақша маңызды, алайда бір қызығы ол аса демес. миллионер болу үшін аз да болса ақшаға құмартуыңыз керек алайда бұл ойын шартына тән емес ақша ұпай жасатын тақта ал ұпай жазатын тақта нені өлшейді айқын жауабы доллар не евро не фунт стерлинг болмаса песо не йен немесе өлшем ретінде қолданатын кез келген валюта бұл бізге байлықтың техникалық анықтамасын берсе де миллионерге айналу үшін ақша табу процесінде оның бізге көмегі аз ол үшін ақшаға өзгеше қарауымыз керек түрлі сұрақтар қоюымыз керек менде қанша ақша бар немесе қанша ала аламын деп сұраудың орнына ақша шын мәнінде нені өлшейді дегенге жетелейтін сұрақ жиынтығы бар мен үшін ақша үнемі қаншалықты дамығанымды көрсетудің өлшемі сондықтан да қанша қаншалықты жылдам қаншалықты оңай деген сұрақ керемет емес олар мынадай болды байлық сабағын қаншалықты жақсы меңгердім және қолдандым кәсіпкер ретінде қаншалықты шыңдалдым әлемге қанша құндылық әкелдім оны қалай көбейтемін қалай бұдан да мықты бола аламын осы сұрақтарға бере жауабым өзгерген сайын кірісім де өзгереді мен өскен сайын байлығым да өседі сонымен неден бастайсыз өзіңізге осында сұрақтар қойсаңыз болады өзіңізден әлемге қандай құндылық әкеле аламын деп сұраңыз өзіңізден дәулет жинау үшін нені біліп нені жасап кімге айналуым керек деп сұраңыз әлем сізге қашан ақша береді деп сұраудың орнына өзім қанша ақша бере аламын деп сұраңыз әрине осы уақытқа дейін айқын болмаса үлкен сұрақтарды қоюға алғашқы таңнан қолайлы уақыт жоқ тек бастаңыз екі жыл өткен соң бүгін бастамағаныңызға өкінесіз өкінбеңіз де күтпеңіз де бастаңыз таңмен таласа тұратын миллионерлер чарли өте жас заңгер ретінде сағатына 20 доллар тауып жүрді ол ішінен ең құнды клиентім кім деп ойлады ол өзім деп ұйғарды сондықтан ол күніне бір сағатты өзіне сатуды ұғарды ол таңертең ерте құрылыс жобасымен жылжымайтын мүлік мәмілелерімен жұмыс істейтін болды кез келген адам осылай өзіне клиент болып содан кейін ғана өзгелерге жұмыс істеуі және өзіне күніне бір сағатты сатуы керек элис шредердің қар кесегі орын баффет және өмірлік бизнес кітабынан үзінді